Pandemiya кезінде елімізде дағдарысқа қарсы жедел шаралар қабылданды. Соның бірі кәсібінен айырылған азаматтарды еңбекпен қамту мақсатында қолға алынған жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы. Жоба аясында 10 мыңға жуық сырбойлық жұмысқа орналасқан. Айта кетейік, төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған 500 мыңнан астам адам 42.500 теңге көлемінде әлеуметтік жәрдемақы алды. Біргеміз Қызылорда қоры арқылы 24 мыңнан астам отбасыға 50 мың теңгеден бір реттік көмек берілді. Саладағы жаңалықтың бірі, биыл әлеуметтік оңалтудың шараларын оңтайландыруға бағытталған әлеуметтік қызметтер порталы қолданысқа енді. Келер жылдан бастап мүгедектігі бар тұлғалар қызметтер мен қажетті тауарларды осы жүйе арқылы алатын болады. Жұмыссыздықпен күрес бойынша атқарылған шаруа аз емес. Аймақта жыл басынан бері 17.466 жаңа жұмыс орны құрылды. Қуанарлығы, оның басым бөлігі маусымдық емес, тұрақты жұмыстар. Еңбек мемлекеттік бағдарламасына жыл басынан бастап 27 мыңнан астам азаматтар тартылды. Қазіргі таңда 2,5 мыңға жуық адамдар оқытылуда, 4,5 мыңнан астам адамдар кәсіппен айналысуда. Жұмыспен қамтуды белсенді шаралармен 21.800 мың адам қамтылды. Мемлекеттің жасап отқан мүмкіндігін мұнша пайдалана білуіміз қажет. Өзге түгел өзінің өміріне жауап бермейтін адамдар бар. Ондай адамдардың батыр сынуы, бақ сынуы, өзгені сынауы, сылтау іздеуі, өзінде болмағанды біреудің көру оп-оңай дүние. Бұл жалқаудың кергеткен адамның ойы деп ойлаймын. Ал өмір бізге өмір бақи. Еңбек ет, өзіңді отбасыңды асыра, бала шағаңның қамын ойла, өзіңе де жақсы, ортаға да жақсы деп үйретіп келе жатыр.